Бүгін бізде 2 октябрь, и біз қазір ойыншықтар магазиніне келдік. Ханзадан туған күне бір-ақ күн қалды, и подарка іздеп жүрміз. Бүгін құттықтағанға Ханзадаға осыны свечка алып жатырмыз, 9-ға толады. И қасына торт аламыз әрине де, осы свечканы қоятын. Сосын біз шарики алғымыз келіп тұр, осында шарики 9 деген цифрамен үлкен үрлетін боламыз. Вот, 9-9. Бүгін сағат 12-де құттықтаймыз. Ханзадаға осындай... Не да таре бұдан? Скейтборд көр жатырмыз. Нан түсөзен жақты я. Қазір біз осы фиолетовый далатын болдық. Осы ұнады, интересный болып шықты. И енді қазір осындай аламыз ба деп тұрмыз мягкий игрушка. Потому что Ханзада көп айтқан бізге мягкий игрушка деп. Қазір осындай хаски көр жатырмыз. Кәнттірін көрсеттір. Қарадыздыр, бірақ әдемі. Осындай мұсық бар. Ой, бай, қамсылап, несі батыр. Ал, біз не алдық? Короче, бағанағы мягкий игрушканы алдық, хаскиді және де скейтбордты. Қазір енді біз фиркаға келдік, Ханзадағы торт алу үшін. Және де қараңыздар, біз қазір осындай торт көріп тұрмыз, морозина деген. Все, мінекей осындай торт алатын боламыз. Короче, сағат 12 жақта қалды. Қанғалия сағат қанша болды? Сарбашы 11 болып қалды. Сонымен мен қазір осы шарикті үрлейтін боламын. Ханзада арғы бөлмеде отыр. Сол себептен сіздерге жай сөйлейтін боламын. Бағанағы 9 деген санымызды үрлейік. Ішінде өзінің осындай трубочкасы бар. Үрлейтін осындай сағат ой түсті. Мына 9 деген қалай? 9 деген қанша жазылды? Короче, осындай. Мына жағында қызыл нәрсесі бар. Тығамызда үрлей береміз. Мына үрлеп жатыр ма өзі? Енді қалай үрлеу керек екен? Осылай тығады екенбіз. И қасап үрлеп көреміз. Та-да! Мен, короче, мінекей үрледім. Мінекей біздің 9 цифрамыз. И все, біздің шарымыз дайын. Қазір енді осындай лентамен осы біздің сыйлығымызды орап шығатын боламыз. Қараңыздар, мен жасап жатқан жердің бәрі осындай. Әйтеуір, ну, вот осындай бізде сыйлық шықты. Бізде прям милый болып тұрған сияқты, розовый болып. Және де бізде бұл главный сыйлық емес. Бұл бізде екінші сыйлық. Қосымша негізі үш сыйлық береміз ойлағанбыз, просто үшінші сыйлық таппадық. Ал бірінші сыйлық бізде осындай скейтборд. Короче, здесь у нас вот такой вот беспорядок. Ханзадан туған күніне дайындық. Әлі де жалғасуда. Қараңыздар, здесь шар. Уже бірінші подарка. Мынау екінші подаркамыз. Маманың сыйлығын көрсетіп жіберейін сіздерге. Әчіне магазиннен бізде мама джинсымен осы топик алып берген. Қазір сіздерге шығарып көрсетіп қояйын. Мынау осындай киімдер, короче. Ал, давайте, уже бір мин қалды, сағат 12. Давай, аж. Стены, как хотела.
Сомен, тогда. Ал енді қазір кесіп жейтін боламыз. Всем привет! Бұл влогтың екінші күні. Және сен бүгін Хазан туған күні. Бүгін сіздерге барлығын көрсетіп жүретін боламыз. Влог ұнайды деген ойдамыз, сол үшін соңына дейін көріңіздер. Және сен бүгін бізде өте қызықты күн болады мектепте. Бүгін бізде мұғалімдер күні, және сен самоуправление болады, яғни мектепте мұғалімдер мен оқушылардың орындары ауысады бір күнге. Және сен бүгін біз сол мұғалім болып жүретін боламыз. 11-ші кластарға мұғалім болады, ал 9-ші кластар бізде андай асханашы, намынау деген сияқтылар болады. Мен бүгін кітапханашы боламын. Барлығы қызық болады, ол үшін соңына дейін көріңіздер. Кітапханашылар, оказывается, 9-да келеді екен, но 9-да ашылады екен кітапхана, сол себептен 8:30-да мектепке баратын боламын. Мен деген уже сабаққа шықтым, артымда уже мектеп тұр. Қазір енді кіретін боламыз. Мен бүгін мінекей осы жерде боламын, кітапханада. Әлі есік ашылмаған, қазір күтіп тұрмын, потом барып кіріп көретін боламын. Қазір бастауыштамын, және де үшінші этажға көтеріліп бара жатырмын. Бізде үшінші этажда завуч бастауыштың Еркежан, сол Еркежанға бара жатырмын. Еркежан! Тоқтасай! Сен алдың ойлап қалдым ғой. Еркежан қолынан да бір қағаз. Бәрін түгел деп ұрып жатыр. Мен әлі жүрмін, нақты алып келе жүр. Бұл жақта бізде директор ғой, мына қыз. Мен қазір өзімнің кітапханама бүгінгі сіздерге обзор көрсетіп кетейін. Короче, осындай мына жақта барлық алған кітаптар, балалардың осындайға новый кітаптар келген кеше. Вот осы жерде, потом нақты кітаптар, мен қазір өзім ғанам бұл жерде таныса тұр деп. Сосын мына жақта уже кітапхана, қараңыздар, прям көп кітаптар. Барлық күшті, прям. И қазір енді аралап жүрмін. Қазір менің қасымда жүретін бір әпке бар, сол маған түсіндіріп жүреді. Сол әпке келсін, потом бірге жасайтын боламыз. Қараңыздар, прям күшті іші. Бірақтан именно осы кабинет сол екен. Бүгінгі сіздерге өзімнің Book of the Day-ді көрсетіп кетейін. Но мына жақ суық екен, үстіме бір нәрсе киіп алу керек сияқты. Бүгінгі кітапханашы ролім қызық болатын сияқты, сол үшін давайте соңына дейін көріңіздер. Бар и ертеңгі тұр. Бұлар ешқайсысы неге бермейді, қолға бермейді, только осы жерде осылар балаларға арналған осы. Одан кейін жақындары қазақша, сол ертегі мынау 5-ші сыныптарда, 6-шы сыныптарда ана жерде ертегі. Мынақта короче, мен жұмыс жасап жатырмын, өте күрделі, өте күшті жұмыстар жасап жатқан кезде мынау апамыз келіп жоқ кітап оқыды, күшті нәрсе жасап. Азар бізде математикадан мұғалім. Саламатсыз ба? Азар мынау прям күшті кітап екен. Және сен қараңыздар, мына жақта Гарри Поттердің барлық томы бар, күшті екен прям, бірақ барлығы ағылшынша. Қазір біз маралап кекеуіміз бірге қандай заттар тасып адамдарға көмектесіп жүрміз, одан кейін кітапханаға барамыз. Енді қазір біз асханада отырмыз. Еркежан, Әсем, Асыл, Ажар бәріміз бірге. Қасқосымызге. Ой, саған біреу жазатыр. Қазір Ханзада мен әлі келген болатын, және де осылай киініп алдық. Қазір сіздерге полный образды потом көрсетеміз. Және де қазір кафеге бара жатырмыз Ханзаданың туған күнін тойлау үшін. Мен уже мектептен келіп қойдым и тез-тез жиналып шығып кеткен болатынбыз. Мұнда барлығымыз бірге қазір енді бір кафеге бара жатырмыз. Приветик! У меня сегодня день рождения. Поздравьте меня. Ханзада, саған бүгінгі тосынсыйымыз қалай болып жатыр? Өте керемет, мен прям ақтада жылағым келіп кетті. Ал подарок берген кезде прям нағылым. И для меня сендердің подарктарың болсын, это подписаться и лайкнуть это видео, поняли? Сол үшін Ханзадаға сіздерде подарок жасай аласыздар. Біздің арамызға тіркеліп, осы видеоға лайк қойыңыздар. Сіздерді жақсы көреміз. Біз қазір Джеймс барына келдік. Қазір осылай жүріп, ана жақтағы бір кафеге баратын боламыз. Үшін жаяу жүрдетсеңіздер, потому что дала прям күшті болып тұр, жаңбыр жауған бағана. Сонымен дала күшті болғандықтан осылай жаяу жүруді біз не істедік? Жүрдік.
бағана үйден шықпар жұсқа кезде әлі суш алып келдім. Сонымен сол сушыды жеп алып, одан кейін тойып кетіп, е қазір жаяу жүріп, сол тамағымызды енді кішкене сындырып баратырмыз. Потом кафеге барып, чтобы новый тамақтар жеу үшін. Логика. Логика. Қараңыздар, мына жақ прям күшті болып тұр. И прям суық болып, ай күшті болып. Қазір уже жетіп қалдық ана жақта. Алия кот! Привет! Біз, короче, осы Женіс бар жақтағы мегаполис деген кафешкаға келдік. Былай күшті. Қазір енді кіретін боламыз осы жаққа. И тадам. Қараңыздаршы, іші прям эстетичный екен. А, это мой. Қазір енді ішіне кіріп отыратын боламыз. Игровой бар екен еще. Біз осындай кабинка жеріне отырдық. Короче, нақта Алия Ханзада. Сонымен қазір мама мен бәріміз бірге таңдайтын боламыз. Не заказ беретінізді. Мына жақта еще английский, французский бар екен. Завтрактардың түрлері. И еще негізі күшті екен. Қараңыздар, эстетичный. Мынандай игровой бар. Балаларға ойнайтындай. Қазір енді өзіміздің заказдарымызды береміз. Оған дейін Алия екеуміз TikTok түсіретін боламыз. Сапа потом суши. Десерт алғым деп тұрмын мен жақта. Ал біздің полный образымыз менде осындай. Алияда осындай, короче. Екеуміз негізі үстіміз бірдей, просто астымызда джинсы бар басқаша. Ал туалетіне кіреміз, обзор деп. Оған жақта үлкен айна бар екен. Сендерге біз туалетке обзор жасап отырмыз деп. Позор, позор болды досы, потому что біз, короче, анда тұрған туалетке кірген болатынбыз, оказывается, ол мұрской екен, біз бағана бер мұрской туалетте жеттік. И оказывается, мінекей бізде женский туалет осы жерде екен, и бұның іші вообще басқа екен. Вот, бұның іші осында екен, оказывается. Осында екен, прикиньте, біз бағана бер тиктокты сонда мұрской туалетте түсіріп тұрдық. Құдайға шүкір, ешкім кіріп қалған жоқ. Біз TikTok түсіргенше заттарымыз келіпті. Қазір көреміз қандай заттар келгенін. Салат келіпті, шашлык келіпті, потом фри, кола, лимонад, басқалар келіпті. Мен заказ еткен сушылар келді, роллы келді. Бағана үйден жеп шыққанбыз, но тағы жемге кеттік. Ол енді қазір үстін боламыз. Қазір тілек айтып жатырмыз. Басқа заттар келгенше қазір тілек айтып. Бар заттарды, короче, жей тұрамыз. Так, задон, падон, задушка, падушка. Туған күнімен ботақан, сен өте арамыздағы ерке, өте сүйкімді де сұлу, ең әдемі қыз болып, өсіп өнер біреуі. И жүрді тоже отлично сабыл. Маманың статусын кесіліп. Қазақ құттықтайық. Азада туған күнімен, алдымен, артымен, 8-ші бармен. Аза туған күнің құтты болсын. Осылай жастан жасқа, бастан жасқа. Себе жақты. Сұрттарына жет. Не эстетичті ғой отыс қазасы. Мен не істеймін де, жоқ қиямын айтып осы. Алда өте дамы көреміз. Маған мынау салат ұнап қалды күстігін. Все, осымен біз қайтып бара жатырмыз. Барлығы күшті өтті. Қазір өте керемет болды, рахмет. Біз уже шықтық және де даладан қазір осы Женіс парк бойымен кетіп бара жатырмыз үйге қарай. Прогулка жасап, күшті погодада қайтып бара жатырмыз. Ханзаданың туған күнінің соңғы сәттері деп па. Қазір жүр сағат 12 болады, сонымен Ханзаданың туған күні бітеді. Тоғызасың, Ханза, сен енді.